Міне балалар, біз кейіпкерімізбен фонымызды орнатып қойдық. Енді егер кейіпкеріміз бізде сахнамызға тым үлкен болып жатса, біз оның өлшемін өзгерте аламыз. Ол үшін мына өлшем дейтін бөлікте 100 болып тұр ғой. Сол жерден біз мәнін беру арқылы өлшемін кішірейте аламыз. Мысалы, мен мұндағы жерде 50 деп жазайын. Менің қазір атым кішірейіп қалады. Міне. Енді кейіпкерімізді де кішірек қылайын, иә? Бұны 70% қылайын мысалы. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша жазсаңыздар болады. Енді екі кейіпкер тұр. Егер мына көк принцестің жоғары жақ бөлігінде өшіру батырмасы бар, оны бассақ бізде өшіп кетеді. Мысалы, міне өшіп кетті, маған ол қайттан керек, оны тауып алайын. Іздеу батырмасын басамын. Ол бізде кейіпкерлер кітапханасын ашып береді. Қиял бөлігіне өтсем, міне принцесс деген кейіпкеріміз тұр. Қайтадан қойдым, өлшемін де беріп алайын. 80% салайын, жарайды. Енді мен кейіпкеріме ханшайымыма қозғалысқа келтіретін командаларды орнатайын. Ол үшін бірінші жасыл жалаушаны басқанда деген бірінші команданы қоямын. Және де одан кейін 10 қадам жүр дегенді қоямын. Және жасыл жалаушаны басып не болатынын байқаймын. Кішкене ғана жүріп жатыр, иә? Мен осылай қайта-қайта басып отыру маған ыңғайсыз. Сол үшін мен циклды командасын қолданамын. Ол бізде басқару блогында. Әрқашан деген міне осы блог үнемі қайталатады. Жасыл жалауша басқанда үнемі қайталайды. Нені қайталайды? 10 қадам жүруді. Басып көрейін. Кетіп қалды, иә? Алып келіп мына бетке қоямын. Қайтадан кетіп қалды. Шет жақ болса тоқтап қалып жатыр. Мына жақтан деген мен қазір тағы бір команда іздеймін. Шет жақ болса, әрі итерілу дейтін бізде команда бар. Оны былай қойсам қазір кейіпкеріміз теріс қарай қозғалып жатыр, иә? Маған бұл да ұнамайды. Енді деген бұрылу стилі дейтін мәні бар екен мұндағы жерде. Оң жақ, сол жақ бойынша деген. Осыны қойсам мен міне оң жақ және сол жақ бойынша жүреді екен, иә? Олар біз келбет блогынан сәлем деген сөзді алайын мысалы. Сәлем деген команданы алып келіп қойсам, не болатынын көрейік. Міне экранымызда сәлем деп алып, хабарламасын көрсетіп жүгіріп жатыр, иә? Не үшін олай жасап жатыр? Себебі біз келбет блогы, яғни сахнамызға қараған кезде түр әлпетіне қатысты, келбетіне қатысты не болуы мүмкін? Мысалы, киімін өзгерту деген сияқты, фонды өзгерту, өлшемін өзгерту, түсін беру, көрсету, жасырынып қалу. Мысалы, аттың алдында немесе артында тұру деген сияқты. Бізде әртүрлі жұмыстар жасағымыз келсе, осы келбет блогына барамыз. Ал қозғалыс блогында балалар, осы кейіпкерімізді қалай қозғалысқа келтіруімізге болады? Сол жайлы командаларды мұндағы жерден көрулеріңізге болады. Мысалы, X пен Y-ның орнын беру арқылы бұрылу стилін, шет болса кері итерілуді, X пен Y-ның мәнін өзгерту, және де тінту бағыты бойынша қозғалысқа келтіру, градустар, көрсетілген градустар бойынша бұрылу, немесе қадамдарға жылжу деген сияқты біздің кейіпкеріміздің қозғалысына қатысты әрекеттер ол көк түсті блокта орналасқан балалар. Ұмытпайық.